армысыздар, студияда Арайл Дунгар. Қарашаның 9-ы сейсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде күн райы ашық болғанмен суық. Жауын шашынсыз. Сынап бағанасы күндіз +1-+5 градусқа дейін көтеріледі. Ал түнде -4 градусқа дейін төмендейді. Көкшетауда күн ашық, ауа температурасы күндіз +2 градус, түнде -4 градус. Қостанайда да күн райы ашық, күндіз +1 градус, түнде 4 градус нөлден төмен. Петропавлда сынап бағанасы күндіз +1 градусты, түнде -4 градусты көрсетеді. Павлодарда күн ашық, ауа температурасы күндіз +2 градус, түнде -4 градус аяз. Қарағандыда да күн райы ашық, күндіз +5 градус суық, түнде -3 градус. Синоптиктердің болжамынша, Қазақстанның батысында көшпелі бұлт шығады, жауын шашын болмайды. Ақтөбеде күн ашық, ауа температурасы күндіз +4 градус, түнде 2 градус нөлден төмен. Оралда көшпелі бұлт шығады, күндіз +7 градус, түнде +3 градус. Атырауда сынап бағанасы күндіз +8 градусқа дейін көтеріледі, түнде +3 градусқа дейін төмендейді. Ақтауда күн бұлтты, ауа температурасы күндіз +14 градус, түнде 7 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстік аймақтарында кей жерлерде көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз +8-+13 градусқа дейін көтерілсе, түнде -1-4 градус болады. Түркістанда көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз +12 градус, түнде -1 градус. Қызылордада күн райы ашық, күндіз +7 градус, түнде 4 градус нөлден төмен. Шымкентте көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз +13 градусқа дейін көтеріледі, түнде +2 градусқа дейін төмендейді. Таразда да көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз +9 градус, түнде 1 градус нөлден төмен. Ал Талдықорғанда күн ашық, күндіз +8 градус, түнде -4 градус аяз. Қазақстанның шығысына келер болсақ, кей жерлерде көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз. Өскеменде күн райы ашық, ауа температурасы күндіз +5 градус, түнде -5 градус. Семейде көшпелі бұлт шығады, күндіз +1 градус, түнде 4 градус нөлден төмен. Әсем қала Алматыда көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз +8 градус, түнде 2 градус нөлден жоғары. Нұр-Сұлтанда күн ашық, сынап бағанасы күндіз +2 градусты, түнде -6 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл-күй мен мықты денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі. Су құбырынан жағымсыз иісі мен дәмі, тұмбасы бар лас су ағып жатыр ма? Судың қысымы да жоқ па? Төлеп отырған қызметтің бағасына сапасы сәйкес келмей ме? Кез келген тұтынушы сапалы қызмет алуға құқылы. Егер де көңіліңізден шықпаса, халықтың санитариялық-эпидемиологиялық саламаттылығы саласындағы уәкілетті органның растауымен шығын мен зиянның орнын толтыруды және қайта есептеуді талап ете аласыз. Әрбір тұтынушы сумен жабдықтау тарифі неден тұратыны туралы ақпарат алуға құқылы. Тарифтің жартысынан астамы инфрақұрылымға, үштен бірі еңбекақы төлеуге арналған шығындар, ал электр энергиясына кететін шығын екесе аз бөлігін құрайды. Талқылауға қатысу арқылы тарифтің құрылымы мен мөлшеріне әсер етуге құқылысыз.